Ал Костанай облысында 20 мыңға жуық азамат ковидке қарсы вакцина салдырған. Бұл өңір тұрғындарының 2%. Ал дәрігерлердің айтуынша, коронавирусты жеңу үшін ұжымдық иммунитет керек. Дұрыс айтасыз, сол үшін халықтың жартысынан астамы вирусқа қарсы екпе алу керек екен. Жергілікті тілшіміздің айтуынша, қазір Қостанайдағы емханалардың өз еркімен келіп, екпе алып жатқандар көбейіп жатыр. Алғаш вакциналаушылардың өткендердің ешқайсынан қандай да бір теріс әсер байқалмаған. Енді олар екпенің екінші компонентін қабылдап жатыр дейді. Әріптесіміздің өзі толықтырсын. Екінші мәрте екпе салдырып жатқандардың бірі Жаңабай Хамитбеков. Ол қызметтік көлік жүргізушісі. Айтуынша, өзі жұмыс істейтін мекеме қызметкерлерінің басым бөлігі вакциналаудан өткен. Екпеден кейін бастапқыда дене қызуы байқалғанымен, кейін қалпына келді дейді. Салдым, оны қорқатындымы жоқ. Ешкім мені міндеттіріп отқан жоқ. Әр жерде осында ауру болып отқасын, енді салу керек. Осы аурудың таратпауының жолы ол вакцинасыз істеу керек. Бүгінде өңірдегі 31 медициналық мекемеде 62 егу кабинеті жасақталған. Қажеттілік туындап жатса, олардың санын 150-ге дейін көбейтуге мүмкіндік бар. Ал әзірге екпе алуға ниет білдіргендерді қабылдап үлгеріп жатырмыз дейді жауапты мамандар. Облыс орталығындағы 4-ші емханада ғана күніне 50-60 адам вакцина салдырады. Адамдар келіп жатыр, алдын ала жазылып жатыр. Барлықтарында ынтасы жақсы. Өйткені коронавирусты ең бірінші уақытта жеңу үшін коллективті иммунитет керек бізге ең біріншіден. Ол үшін 50-60%-тен астам халық вакцинация алу қажет. Облысқа өткен аптада 13 мыңға жуық вакцина жеткізілді. Айдың соңына дейін тағы 45400 данасы әкелінеді деп жоспарланып отыр. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Қостанай облысы, қорытынды жаңалықтар.